12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассалау бағалейкім, Дархан даламыздың дидарлы ателе көрімендері. Эфирде алыптарымызды ардақтап тұлғаларымызды түгіндейтін 6-шы күннің кешінде хабары. Оның жүргізушісі мен Жалғас Орынбасар. Ал енді бүгінгі біздің басты кейіпкеріміз әңгімемізге тұздық болатын, бүгінгі әңгімеміздің барлығына жіп болып өрілетін Айдар Оспан ағамыз. Қош келдіңіз, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, ассалау алейкум батырмен ағайын. Ораза қалу болсын, жақсы көңіл күйіміз. Иә, қазіргі таңда Жалпақтөбе ауылындағы Шәмшінің дүнген қызын өмірге әкелген белгілі ауылда мәдениет үйінде өзіңіз музыка пәнінің жетекшісі жалпы. Жалпы енді қазіргі таңда енді өзіңіздің достарыңызбен және өнердегі шәкірттеріңізбен келіп қалыпсыз. Енді өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Мен өзі Тұрар Сұлу ауданы Қазақ ауылында дүниеге келгем 75-ші жылы. Сол 90-шы жылы қазіргі мынау мәдениет ағарту училищесі болатын ол кезде Пушкин көшесінде. Соның домбыра класына түсіп, 94-ші жылы бітіріп, мынау Тараз мемлекеттік университетінің музыка және ән айту саласына баян класына түстім. 98-ші жылы соны бітіріп, содан бері қызметтеміз осы өнер саласында. Енді қасымыздағы ескіген жігіттер Ерлан Жақсылық деген осы Тараз қаласында белгілі асаба әнші, өзімнің өнердегі досым, құрдаспыз. Және Айбол Қарашев деген өзімнің ауылдасым, інім. Бір жағы бұл кісілерге сабақ бердім кезінде. Осылай сіздердің арналарыңызға, оразаларыңыз қабыл болсын деп келген жайымыз бар. Бәрекелді, сіздер де қош келдіңіздер. Ал енді бірінші сұрақты өзіңізге қойсам, енді алғаш рет қолыңызға баян мен домбыра неше жасыңыз алдыңыз? Жалпы өнерге баулыған кімсіз? Енді алғаш рет мен домбыраны алдым қолыма. Шатас болсам 4-ші сынып кезім, 4-ші класс кезімде. Біздің көршіміз, өзім құрдасым, Дәулетбек деген құрдасым бар. Соның ағасы бір домбыра сатып әперді. Сонымен өз ойнамайды, бірақ мен қызығам, көршісім ғой енді. Екеуміз құрдаспыз, сабақтан келеміз, домбырасын сұрап аламын да, күнде жаңадан қолдатып. Сөйтіп жүріп үйреніп кеттім, кейін әкем сатып әперді бір екі айдан кейін. Ол кезде жаңағы біздің ауылдың қасында Каменка деген село бар ауыл. Күлт товар деген магазин бар болатын. Сол жерден гитара мен домбыраны алып берді әкем. Содан бастап өнерге шыңдала бастадық ақырындап. Енді өзіңіздің әкеңіз өнерге, өркендеуіңізге бір жол ашты деп айтсақ болатын шығар. Солай деп айтуға болады. Сосын 9-шы сынып оқып жүрген кезде ол кезде мектеп кезінде сол комсомол кезіміз ғой. Андабай Қуаныш деген ағайымыз бар. Сол кісіге шахмат ойнайды менің әкем екеуі. Шахмат ойнап отырып күнде айтады, сенің балаң домбыра тартады. Осы болғаны мына Күлпросет деген жерде менің қызым оқиды. Сол жерге жібер деп сөйтіп сол кісі негізі бірінші айтқан сол кісі болды. Сонымен әкем келісіп 90-шы жылы осы өнер іздеп Жамбыл қаласына келіп сөйтіп түсіп кетті. Бәрекен, енді сіздерден де сұрай кетсек, жалпы Айдар ағамызбен қалай таныстыңыздар? Қандай қызықты сәттер бастарыңыздан бірге өтті? Біз Айдар екеуміз танысқанымыз сол 99-шы жылдары. Мен сол Айдар екеуміз Тұрар Рысқұлов ауданында мәдениет үйінде таныстық сол жерде. Сол жерден бастап бірге жұмыс істедік. Айдардың папасын да, мамасын да көрдім, ауылдарына бар. Атанасын да жақсы танимын, ол кісілердің үлкен батасын алдық. Ол кісілермен талай көмектесуге барып тұрамыз ана демалыс кездерде. Енді мен Айдарды шығармашылығына, өнердегі шығармашылығына өте шынын айтсам ризам, өйткені домбырада болсын өте керемет. Бұның әрі жазу почеркісіне өте қызығатынбыз енді. Сен негізі президент болатын адамсың ғой, керемет қол қоясың деп. Айдардың сондай бір керемет қасиеттері бар. Енді өнерде де ән айтуда да оның тамадалығы бар. Ән айту өнері баянмен, мысалы енді қазір көріп отырсыздар.
Айта берсек, енді Айдарда көптеген өнерлер бар. Рахмет. Енді Айбола өзіңіз. Енді сегіз қырлы бір сырлы дейді ма, не дейді? Сондай сөз бар қазақта. Бұны қазір өзінің досы да айтып отыр Айда екен. Біз енді Айдар аға жаңа сіз айтып отырсыз ғой, қашаннан бастап білесіздер деген сияқты. Мен енді ес білгенін білем. Себебі біз жаңа айтты, бір ауылдан тіпті арамызда бір ақ үй десек болады. Оның үстінен де Айдар ағамыздың бұқсының отбасы ауылдағы белгілі, сондай өзі бір әр ауылда бір белгілі әулеттер болады ғой, бір оншақты. Сондай белгілі әулеттің бірі атамыз бұқсының әкесі Ұлы Отан соғысының ардагері. Сол қан майданда шайқасып біз бала кезден оқысының 9 мамырда мектепке келеді, талай әңгімесін естіп өстік. Оқысылар жа қызықты оқиғаларын айтып береді, біз қызығамыз жаңа. Сондай өстік, бірақ енді оқысыны білетін болғаннан кейін оқысының балаларын да білеміз. Себебі егер кішкентай кезінен сыртқа кетіп қалса ол түсінікті. Айдекең сол ауылда оқыды, содан кейін сол ауылда еңбек етті. Содан кейін қазіргі таңда бұл кісі қалада тұрғанымен ауылдың көпшілігі біледі негізі. Енді біздің ауыл жаңа Айдекең айтып отыр қазақ ауылы деп, бұл енді бүтіндей бір ұлттың атымен аталатын. Былай да қазақ еліміздегі жалғыз ауыл. Өзі күре жолдың бойында тұр, кішкентай ғана ауыл, бір 100-ден астам ғана үй бар. Бірақ сол ауылдан көптеген осы өнер майталмандары, мәдениет саласының үздіктері, ақпарат саласының үздіктері шыққан. Енді оның әрқайсын жеке-жеке тоқталуға болады түрлі саладан. Бірақ мен енді бүгін осы өнер мәдениет саласы болғандықтан сол туралы ғана айтсам да жеткілікті. Мысалға Айдар ағамыздың сол ауылдан шығып мына өнер әлеміне жалпы жол тартуы тегін емес. Себебі ол жерден Айдар ағамыздың алдында бүгінде бүкіл облысқа белгілі Қаржаубай ағамыз, Қаржаубай Сыдықназар деген осы Жамбыл телеарнасының ең алғашқы бас режиссері болған оқысы. Сол кісі, одан кейін Жүніс Әлімбеков деген кәдімгі Асанбай Асқаровтың рөлдерін сомдаған белгілі республикаға танымал актер ағамыз сол ауылдан шыққан. Одан Дүйсен Бықыбаев деген кісі бар, оны өздеріңіз білесіздер, облыстық жаңағы нені басқарған, мәдениет басқармасын басқарған белгілі азамат. Сол кісілер де сол ауылдан шыққан алғашқы туған жерлері. Солардың ізін жалғап мінекей Айдекеңдер келе жатыр сол салада. Ең бастысы енді былай ғой, қазір ақпарат заманы. Айдекеңдер көп былай неге көріне бермейді, бірақ бұл кісілер көп неге көріне бермейді, бірақ өзінің өнерде орны бар, менің ойымша өзінің салмағы бар деген сияқты. Тағы бір көрерменге айта кету керек, бұл кісі білмейтіндерге белгілі әнші, көрнекті әнші десек те болады. Мәдина Сағымбекованың жолдасы, жұбайы, өмірлік жары десек болады. Ол жайлы тоқталатын боламыз. Енді жаңағы бір нәрсені айта кетейін, бұл кісі бізге сабақ берген. 98 жылдан сол 2001 жылға дейін ауыл мектебінде талай шәкірт тәрбиеледі. Олардың алды тіпті әнші де болды, ақын жазушылар да болды. Бүгінде дүниеден өтіп кетті, Өрнек Құлекеев деген домбыраны мықты тартатын. Ол кісілер де осы кісілерден тәлім алып. Бізде мысалға әудемейтін қазақ жоқ дейді, өзіміз де домбыра тартамыз, өлең айтамыз. Мінекей осы кісілердің мектепте үйреткені соның бәрі. Жаңағы өгіздегі жаңағы әнұран айтамыз келе салып, тәртіп басқаша еді ғой. Енді қазіргі мектептерді білмеймін, мен әнұраннан бастаймын ба, өгізінің жаралған намыстан деген сонымен бастаймыз. Сосын міндетті түрде жел үстінде жарғай деген абайдың өлеңін айтамыз да. Сол осы кісілер үйреткен, құлақта қалып кеткен сол. Әлі соны біз қазір өлең, үйге бір қонақтар келсе басқа бір өлең айтатын болсаң, сол өлеңдерді айтасың да, ескі өлеңдерді. Мен ойлаймын, сол кезде анау өзі жас кезде қалыптасады ғой бала деген, баланың жастан дейді ғой. Сол кезде осы кісілердің жалпы құлаққа сіңірген нелері бізде қалып кетті. Бәрекелді, енді жолбарыстың киелігі сонда дейді, енді ел көзіне түсе бермейді деп. Енді сондықтан енді өзіңізді енді шынтақ деп танимыз. Ал енді Айбола, өзіңіз енді бір Айдар ағамыздың сабағынан бір екілік алып қалып, бір қапа болған кездер бір. Сан түрлі сөздер жазып кеткен кездер болған жоқ па жалпы? Жоқ, енді бұл кісінің сабағы, егер бұл кісі алгебра, геометриядан берсе, мен алуым мүмкін еді да. Бұл кісі құдайға шүкір әннен берді да. Бірақ ән десе, біз мен айтып едім ғой, біздің әулетте де сондай. Мен ағаларымның көбісі әкемді әнші болып, мына кісі біледі. Енді әнші дегенде ол бір андай бір республикаға, облысқа танымаймыз, сол ауылдың деңгейінде, ол аудан деңгейінде жүрген. Содан кейін сол отбасынан шыққан кейін бізде сондай болды. Сол үшін Айдекең ондайларды жоғары бағалайтын. Ол жерде ол заманда білесіз ғой қандай екенін. Келеді сабақ, бәріміз қосылып хор айтамыз, жаңағы айтып отырмын ғой шет жағасын, өлең айтамыз, сондай қызықты өтетін. Ең бастысы сабақ қызықты өтетін. Ол жерде негізі мұғалімнің шеберлігі де сол. Мысалға кейбіреулер ұрсып оқытады, кейбіреулер басқа оқытады,
Biz Aydekeğin sabağında ben esime tüsüp otur. Köngülde ötürdüğümüz, köngülde. Себеби бу кисинин өзү көңүлдүү адам, азыр өзүңүз көрүп отурсуз. Ал сабакта көңүлдүү өтөт. Көңүлдүү өткөн өткөн жерде сыйластык болот, тынчтык болот деген сыяктуу айтылат. Ал энди Айдарга энди өзүңүз Мадина экебизден калай таанысыңыз? Энди ошол сабакта энди Мадина экебиз ал күнгө чейин жооп берген жок бизге. Энди ошон бир өзүңүз тийин болуп жооп берсеңиз. Ал жооп мен жооп берейин анда. 90-жылы ошо өнөр деп жаңа мадениет Ağırdı uçuşuşu bu, şimdi o kızı sola yapalım. Külprosyet uçuşuşu. O yüzden tüstük. O 9 sınıftan geyin. Sonra bizde sirkoz deyken boru otun. Sizler bilestir mi, bilmiştir mi? Osu, rovnı, aman geldi, sakpoz jatı, piyaz derimiz. Bir jatakana da jatamız bu, şimdi bəlimiz. Sonra 90, 91, 92 yılı madinalar tüstü. Biz 2. kurs kışkende jigit bok boğan gezimiz, kalan tanıp bilip, Kızlar nazarında dizisi. Ya, sonday. Jas biz koyun. Sonra jana piyazga baramız. Bugün karasam, ya piyaz jılan bu oturup. Bär aldığa çıkıp ketip, bir kız soğuna kalıp koyup bastım. Onun bağırdım kasım. Karındas kömük deseyim de dedim, ama jılamayt. Ya, bitip oturup. Sonra kömük desiniz de. Sonra ben kömük desip oturup, ekem sodan tansıp 92 yılı. Sonda piyaz jılığa barama sol kezde de? Ya piyaz jılığımız o jana. Kılçan jılığa barış edip. Sirkoska dedi o ya. Sodan tanıstık, sütsem oldu jana, jatakımızda tırı odakın. Sodan tanısıp gittik o. Sodan 98 yılı men Targu'da bitirdim. 99 yılı Maydinalar bitirdi. 2000 yılı Allah'ın kalabı men ekemiz baskı ıstık. 8 yılı boyu disip ben, 8 yılı boyu tanısıp oldu. 8 yılı. Ал энди ошо өнөр адамдарынын айтатыны бар жалпы өнөрдөгү аруды жакшы көрсөң өнөрүң одан мыкты болуу керек деп. Буган калай өзүңүз кошуласызбы сол? Я, арине ал бир шаңырактын өнөр адам энди таң калдыруу үчүн бир керемет өнөр керек болот. Өнөрүң одан ашып түшүү керек. Энди шаңырагыбызда энди ал майнанын өнөрү энди эл bağlaydı bu, bağlayıp jatır bu kazı. Misal, mədəniyyət salasının özlüğü, estrada əncisi, negizi, onun bir kırı, jana, domranı, jır terme ən bitirgendi o. Men bayan klasını bitirdim. Yendi o kısı, sol estrada jağın tanıp, sonmen ketti. Biz endi, osu, bayan, domra, tırdi, daus aytı, ölüm aytı, sonmen ketti. Bırak bir-birimizde, jana, üyde, демеп отурабыз. Мисалы мен хати айткан жерлерим болсо, майда сөзсүз келип, Айдар мынанын мына жери дурус болуп айтылат. Мына жерде сен хати айтып отсуң. Болмаса ол айтып жатса, мен барып түзөйм. Бул бир сондай да бир-бирибизге көмөк. Берекелде. Энди айта кеңеш тийсеге арабыз айткан бар. Жалпы адамдын боюнда жалпы байсалдылык сондай эле жүрөгү тазалык сондай эле энди коңур асем добус болсо ал адам миндеттүү түрдө жарык жылдыз болот деп. Жалпы өзүңүз көгүлдөр экранда күндөлүктө чыгып жалпы сиздин добусуңуз менен сиздин байсалдык мээзиңиз менен кең жүрөктүгүңүз менен мен ойлойм кез келген адам өнөрдүн бийикчилигин ашырууга болот деп. Сиз негизинен ондойго бет бурмадыңыз, талпынбадыңыз ба жок эле бир кедергилер болду ма? Бул булай болду. Мисалы 94 жылы осы училищени аяктайтын кездерде 93-те мен мынау казыркы Максат Базарбаев деген анчы бар. Неге таанымал. Сонун тууган агасы бар, Асхат Базарбаев. Сол экебиз күйдөн осы Тараз қаласында, Жамбыл қаласында бир жарыс өттү. Күлпросет аралык. Сол жерден гран-приді сол жігіт жеңіп алды Асхат. Бірінші орынды мен жеңіп алдым. Сөйтті де Қаскелеңнің мәдениет ағарту училищесінің директоры Ақкүміс деген апай. Бізге, балалар, өз жаспыз ғой. Балалар Алматыға жүресіңдер ме, Қаскелең деген жер. Мен өмір көрген жеріміз. Сонымен Асхат айтты, досым ғой енді. Айдеке жүрге екен, барайық. Әкеме барып едім, әкем батасын беріп, өсетін жерім болса, онда кете бер жолың ашық деп. Сонымен Қаскелеңге ауысып бардық.
қаскелеңге ауысып бардық. Сонымен мақсатпен таныстық ол жерде жаңа Асхаттың інісімен сөйтіп үшеуміз үштік болып жиналып, үш домбыра ол кезде мен баян ойнамаймын. Музарт дейсіз ғой енді. Музарт емес, атымыз жоқ енді. Трио ғой. Үштік. Ол кезде жаңағы Шымкенттен, Алматыдан Бауыржан Шуда кімдер Мұрмұқасан шыққан. Біреу 2-3 жыл болған шыққандарына. Олар енді керемет енді. Соларға еліктейміз, қызығамыз енді. Сөйтіп үшеуміз біраз жерге бардық. Қырғызстанға барып дипломат атандық. Қырғыздардың жаңа шапанын, қалпағын киіп қойдық, рахметін алып. 93 жыл. Сосын кәдімгідей көтеріп келе жатқанбыз. Сонымен Асхат үйленді 94 жыл. Мақсат театральный институтқа түсіп кетті. Мен дипломды алымды ауылға келдім. Сонымен бәрі тарады. Егер соны жалғастырып кеткенде мүмкін кім біледі қазір жаңағы. Өзіңіз жалғастыра беруге болмас па еді? Жоқ, бірақ келді енді оқуға түстім. Сосын Майдамен қайттан кездестік. Болды ғой сонда қалдық қой. Бірақ шаңырағымызда енді бір жарық жұлдыз бар, сол жетеді деп ойлаймын енді. Бірақ енді өзіңіз жалпы өнер адамы болмағанда кім болар едіңіз деп ойлайсыз? Өнер адамы болмағанда мен мынау медицина саласында істейтін дәрігер. Дәрігер, рахмет. Соны өзім бір жақсы көрем бір жағынан. Бұл бала кезімнен білмеймін неге екенін, не үшін екенін. Енді әнмен адамдардың жанын емдейтін сөз. Иә, сондай аға, екеуі де ұқсайды. Екеуі де бір-біріне ұқсайды дейсіз ғой. Енді Ерлан аға, өзіңіз жалпы Айдар ағамыз. Жалпы өнер адам болғанда кім болар еді? Жалпы өзі осы сұраққа сіздер жауап беріңізші. Мен мінезіне қарап енді, ептілігіне қарап. Мен Айдарды сол өнер адамы ғана деп елестетемін, басқа жағынан елестете алмаймын. Өйткені сол өнер арқылы таныстық та біз Айдар екеуміз. Содан кейін мен енді Айдардың бұрынғы өмірін білмеймін. Менімен танысқанда Айдар сол жаңа біз мәдениет үйінде таныстық, сол жерде жұмыс істедік. Сол кәдімгі домбыра, баян, кәдімгі әнші, одан қалса жаңа айтып жатырмыз ғой, асабалық өзінің өнері бар еді. Мен сол Айдарды танығанда әнші болмағанда асабалы болады еді дейсіз. Сол қасиетін білемін, өйткені мен Айдарды танысқанда, өйткені өнерін сол өнер арқылы таныстық. Жаңа өзіңіз айтып жатсыз ғой, басқа қай жағынан елестетесіз деп мен білмеймін енді сол Айдарды. Енді ай болады. Мен енді мына Айдекең егер өнер адамы болмағанда мен ойлайтын спортшы болатын еді бұл кісі депші. Неге олай? Себебі бұл кісінің бір қырын білемін мен, бұл кісі енді сіздерге қазір айтпай отыр, медицинаға бұрып жіберді. Бұл кісі бір тоқтамай біріне алғанда 100-ге 20 жасайды. Оны мысалға 10 жас кіші бұл кісіде мен жасаймын мүмкін, жасаймын мүмкін де. Сол үшін Айдекең мүмкін несі бар, бұл кісі өнер адамы болғанда мықты спортшы болатын еді. Өз анау тұрқы да, жүрісі де былай. Бұрын бұл кісі ауылда жүргенде тельняшка киіп жүретін, ауғаннан келген деп. Түк ауызға. Қошан қысап себебі бұл кісінің қаны да бар. Қазақ айтады, қан дейді, мына бұл кісінің айтып отырмын ғой, атамыз Тұрғанбек атамыз соғысқа қатысқан. Ол кісі қан майданды көрген. Қан майданды көрген, таза менің атам да, әбу атам да соғысқа қатысқан. Олар бірге соғыста болған. Бірақ енді соғыс бөлек әңгіме. Мына кісілер сондай темірдей тәртіппен өсті ғой енді. Бұл кісінің туған ағасы Жолдыбай деген кісі. Әлі де ауылда тұрады ол кісі. Ол кісі енді шын мәнісінде егер соғыс болғанда біз ол кісілер бейбіт заманда туып қалды. Егер соғыс заманда туғанда ол да бір кеңес одағының батырын бірдеңені алатын еді ол кісіді. Бірақ енді шын мәнісінде бейбіт өмірді дәлелдеді. Ол кісі де тельняшка киіп жүретін, мына кісі де артынан жүретін. Сол сияқты енді мен ойлаймын, спортшы немесе батыр болатын еді. Ал енді жаңағы медицина деген может өзінің арманы шығар Айдекең. Бірақ қысқа емет дейсіз ғой меніңше. Спортшы болғанда таза жаңағы салаға біздің негізі тұрар сол ауданы. Енді сіздер осы телевизияны пайдаланып енді айтсаң мақтағандай болса ғой. Негізі спорт бізде кеңінен тараған ғой, негізі тұрар сол ауданында. Білесіздер жаңағы Ермахан шыққан бізден, көп деген боксерлар мынау күреске қатысқан жаңағы Камикадан шыққан. Ислам Байрам. Байрамуков та біздің ауылдан шыққан. Бір ауылмын ғой бәріміз. Сосын біздің өзіміздің жаңағы қазақ ауылынан Қошан деген кісі болған тренер. Күрестен сабақ береді. Жанарбек деген кісі болды. Бәрі қайтыс болып кетті енді ол кісілердің бәрі. Ол кісілердің жаңағы шәкірттері жаңағы Байрамуовтар. Жанарбек деген кісінің. Ертай деген кісі болды. Ол да өте керемет. Бәрі жаңағы еркін күресі ғой енді бізде. Солай дамыды. Сосын жаңағы айбол айтып отқан ағаларымыз өнер саласында, енді бұл спортта өнерге жатады,
Сондықтан да бір кішкентай ғана ауыл, Жібек жолының бойында, бірақ өте жаңағы керемет өнері де бар, айтқанда бұзықтығы да бар ауыл. Қазір енді мына заманға байланысты бәрі басылып қалды ғой. Бірақ енді сол ауылға, ауылымызға бір спорт кешені жетіспейді онша. Егер сондай бір керемет осы не болып жатса, ауылымызға бір спорт кешені болса, бір өсіп келе жатқан жастар көп та бізде ауылда. Топырақтан көрінбей жатыр да бұлар ше. Айтпесе ғой, шығып кеп жаңағы бүткіл әлемді. Белгілі спорттан да бір ұстаз болып. Әлемді бетіне қаратады. Мысалы, Қуат деген өзіміздің бір құрдасы жігіт бар. Ол да жаңағы жақсы күресіп. Көрінбей қалады да. Өсіп заман өтеді, жасы келеді уже. А бірақ сол күреске қатыстық жас кезде. 5 жылдай қастым еркін күреске, Жанарбек деген ағамыз болды. Сол кісінің қолында біраз жерге бардық. Бірақ мен өмірімде бірінші орын алған емеспін күрестен. Өйткені ағайдан сұраймын ғой жаңағы. Барлық мысалы 7-8 бала барамыз, 10 шақты бала жарысқа барамыз ғой. Ленин совхоз бар, меркі бар, қорағаты бар. Барған кезде жаңағы спортшылардың бәрі вестерін қуады да жаңағы салмақтарын тастап, 200 салмақ тауға жүгіртіп, тон киіп алып жүгіріп, терлеп, мен жүгіртпейді. Сен үйде жата бер, тұқаң баласы. Қазы қарта жей. Неге деймін да мен? А мен весін қуған жігіттер күреседі, менің соперниктерім. Дәуде жаңағы мысалы, мен өзім 75-ші жылғым, 73-72 жылғы жігіттер шығады. Мен айтамын, неге өйтіп жасайсың маған? Мен де весімді қуып, мен де өзімнің кіші балаларыммен күресейін де. Десем, жоқ, сенің тұқымыңда бар дейді. Күштілік, қара күштілік сенің тұқымыңда бар, сондықтан да сен весімді қума, наоборот, қазы қарта жеп, тойып кел, сосын күресесің. Өмір жаңағы екінші орын, үшінші орын, екінші орын, бірінші орынға өмір шыққан емеспін мен. Енді Айбулланың сөзіне қарасақ енді айтады ғой енді қазанатты тектілігінен, азаматты ептілігінен аңғаратын халықпыз ғой. Жалпы енді өзіңіз медицина маманы болар едім деп қаласыз. Енді менің ойымша сіз медицина маманы емес, медицина мамандарының қолдарына түсетін адамдар жіберуші болатын секілдісіз. Өйткені әңгімелердің барлығы енді медицина боламын деген адамның мүлдем әңгімесіне ұқсамайды. Жалпы өзіңіз жалпы спортқа беймін деп жатсыз енді. Күреске енді қайнап тұрған қақпанды анда санда ашып қойғанда дұрыс дейді. Енді өзіңіз бір күшіңіз ішіне сыймай кеткен сәттер болған жоқ па бір? Енді күшіге күшім сыймайды деген болмайды. Көшеден сатырлы кезде ауылда әділетсіздікке шыдаймаған кезде бір болған шығар. Бірақ кім біледі қиын кездер болды. Өзі айтар енді. Алғаш қиын кезде. Бұл жерде тек қана шындықты айту керек. Бұл жерде мысалы адамның мәселе күші көп, күші азында емес. Оның күшінде егер асып баратса өзінің ақылыңмен игеру керек деп ойлаймын. Кез келген жерде. Сондықтан жаңағы спорт адамның өзі үшін керек. Денсаулығы несі ғой енді. Сондықтан да біреуге күшім тасып ондай кезде болған жоқ. Мен онша бұзықтау жігіт емеспін. Сабырмен қарауға тырысамыз бәрін. Жалпы көңілді жүреді дейсіз, иә? Солай десе болады. Бір қалыпты ғой Айдар. Бір қалыпты. Тек бұл неғымайды, аспайды, таспайды. Мен білетін Айдар. Бір қалыпты. Өте салмақты шынымды айтсам. Енді бастарыңызда қандай қызықты оқиға болды? Осы жайды бөліссе кетсеңіздер. Біз сол мәдениет сарайында жұмыс істеп жүрген кезде бір күні Айдар есіңде ма? Кеш балалар жаңағы ненің артында карта ойнайды, жаңағы доп культураның артында карта ойнап не қылатын. Сол бір күні Айдар екеуміз сол білесің бе есіңде ма Айдар? Неге қарай шығып остановкаға келіп тұрсақ аха рестораннан алдында бір ресторан бар еді, сол рестораннан талпа балалар шықты да, бір қыздар бар арасында. Көп балалар дейді. Аха. Айдар айтты, ох, қазір мына жерде бір нәрсе деген колхоздың балалары деді, бұзық колхоз екен. Октябрь шарба қойдың ба? Октябрь, иә, сонда өйдім аха. Қыз жабы. Так, ерлан, не істейміз? Қазір уже олар бізге қарай жақындап келе жатыр да жаңағы. Шыбаған. Аха, шыбаған. Біз автобусқа мініп үйге қарай кетуіміз керек. Бәрі шыбаған, рестораннан шыққан еді, жағдайлары да жақсы бәрін жаңағы. Айдар екеуміздің Айдар айтты, опа, уже басталады қазір деді. Не істейміз, не істейміз, не істейміз, уже келді қасымызға. И басталды онсызда жаңағы төбелес. Келесі уже тиісті бізге жаңағы әңгімелерін айтып, анамды қаяқтансыңдар, ана мынау. Сонымен артында балалар, өзіміздің доп культураның балаларының бәрі карта ойнап отыр да, білеміз ғой енді өзіміздің. Тамашалығымызды шығарамыз. Сөйттік біз айттық енді қызықты оқиға дегенге айтып жатқан ғой. Кетті, жүріңдер жігіттер деп жаңағы өзіміз батырсынып тұрмыз, бірақ енді бір шетінен олар көп.
Енді ажа жігіттер келе сіздер тұрсыз. Ажа жігіттер жетеді. Иә, өзіміз балалар ғой, жігіттердің бәрі үлкен-үлкен жігіттер, өзіміз жігіттер жан. И деканның артына жеткен біз уже жігіттер артымыздан біздің жігіттер де өзі көрді, жүгіріп шықты ошын. Топыр-топыр төгілес. Үлкеннің аты үлкен ғой, біз жан. Қатырып тұрсам, ол бізді қаштай тұр. Сондай-сондай қызықтар болды енді. Сол бір қызықты жағдай дегеніміз сол енді. Айдар екеуміздің сол қызық сәттеріміз сол. Мен айтамын ғой, негізі ауылдың балалары бұзық болады ғой жалпы. Сондай сәттерде бір ерлік танытуға құмар болып тұрамыз ғой енді. Ауылдың баласы болып. Ай, ол енді ауылдың балалары демекші жаңағы, ол қанша жерден бұзық болсын, ол бір ұйымшылдық қалып келеді де. Мен қазір байқаймын, осы ауылдан шыққан балалар жиі араласады. Бөлмей ақ қояйын, бірақ өзім негізінде жақсы араласады. Себебі ортақ бір тақырып бар, ауылда сол бір көрген тәрбие бар деген сияқты. Ол енді жаңағы біздің ауыл айтып отырмын ғой, кішкентай ғана ауыл болғанмен сол жерден шыққан жігіттердің көбісі елге танылды. Спорт жағынан болсын, жаңағы басқа жағынан болсын. Сол кезде жігіттердің істеп кеткен жаңағы ауылға деген қызықты оқиғалар ауылда жүргендегі, сол кездегі жаңағындай бір ауылды танытуы бүгінде кейінгі ұрпақ бізге бір үлкен әңгіме болды да ол. Бұл туралы көрнекті журналист, былтыр ғана өмірден өткен Қалыбек Атжан ағамыз кітап жазды, «Бамби хикаялары» деген кітап бар. Егер «Бамби хикаялары» дегенше, сол кітапта мысалға жазылады, мысалға біздің ауыл туралы жаңағы түрлі осындай адам азаматтардың жаңағы қызықты оқиғалары, қызықты дүниелері деген сияқты. Сол мен ойлаймын, енді Айдекең бұл кісі енді бұл кісімен қатар жүріп бір қызықты болатындай бізде оқиға болған жоқ, бірақ енді мына кісі айтып отыр ғой қазір бұл кісілердің кезінде, себебі мен бұл кісіден 11 жас кішімін, бұл кісілер жаңағындай көшеде төбелесіп жүргенде біз енді может бесікте жатқан бала шығармыз. Сол үшін бірақ енді жалпы қызықты дүниелер көп, қазір Айдекең өзі де айта жатар есіне түскен кезде. Ал енді Айдар аға, жалпы Айбол аға өзіңіздің шәкіртіңіз болды. Енді бір ән сабағынан берген соң бір болашақта бір әнші қылу жоспарыңыз да жоқ па еді кезінде? Әншілікке бір қыры болады ма? Иә, алдында тақырыпты біздің ауылдың жаңағы Жұмахан Долманов деген спортшы ағамыз бар. Ол жерде қазір зейнеткер иә? Иә, зейнеткер. Иә, ол кісіні танып кеттім. Ол да ол кісінің шәкірттері де өте қазір бүкіл әлем таниды ол кісінің нелеріне, шәкірттерін. Енді Айболға келсек, бұл кісінің шаңырағы өнерлі ортада. Үлкен аталарының көзін көрдім, ол кезде біз баламыз, Әбу деген кісі болған. Сол кісілердің енді ұрпақтары ғой. Бұл кісілердің жаңағы әкесінің Бақыт деген кісі өмірден өттік. Ол кісі енді ауылда домбыраны шебер еді, енді жақсы өлеңді де жақсы айтады. Ауылдың бір 80% келіндерінің бетін ашқан шығар сол кісі. Сол кісі ол кісі бет ашып жүргенде біз енді қызығатынбыз соны, шыны керек домбырасын сұрап, өйткені жаңағы тартып деген сияқты. Сосын Ақыл деген кісі болды, ол кісі де 67 жылғы, ол кісі де жақсы айтады. Сосын бізбен қатар әкесінің інісі бар, Асқар деген, ол жігіттер қайтыс болып кетті. Ол енді керемет, ол кәдімгі айтып тұрмын ғой, домбыраны бұлар жаңағы енді Айболдардың ұрпақтарына кімнен дарыған білмеймін, бірақ бір семья солай түгел. Мен сабақ берген бәрі аха сабақ берген жеңіл болды да, жеңіл болды да. Жаңағы өрнек деген жігіт те жақсы ойнады. Ол оның жаңағы әкесі бізге сабақ берген, Ерғали деген ағай. Ол кісінің өзі де өнерге жақын болды. Айтып тұрмын ғой, біздің ауылда өнер өте кең дарыған. Бәрі екі үй болса, соның бір үйі домбыра тартады, болмаса гитара тартады, өте дамып кеткен да. Жаңағыдай мен өлең айта алмаймын деген әңгіме жоқ. Көшеге шығасың, біреуінде гитара, біреуінде домбыра, біреуінде гармошка, мынандай баяны жоқ ол кезде. Гармошка екі тілді ше. Ондай тартқан әлі тартады ауылда жаңағы кім Николаның аты кім еді? Қанат деген. Қанат деген бауырымыз бар, ол әлі ойнайды. Мысалы көрінбей жатқан бір жұлдыздар жатыр да ауылда, былай қарасаң әлі де болса. Біз енді жаңағы оқуға түсіп осы өнер саласына кетіп қалғаннан кейін кішкене кішкене бүйтіп өнерлі адамдармен араласып сөйтіп қалдық. Ал ауылда шыға алмайтын көп жігіттер бар негізі. Сондай осы Айбол Қарашевтің шаңырағы өте өнерлі орта. Енді бұл мен ойлаймын, егер бір қырынан жаңағы
Егер Айбол журналист болмағанда мүмкін асаба болар ма еді? Мен өткенде бір қол қасаған мен сен осы асабаға дайын адам, дайын. Әу деп шықса сен елдің бәрін жарайын деп тұр, үлкен тойлардың бәрін. Бірақ соны қолға алмай жүр. Иә, бұл сайда екен көрдіңіз бе? Кейін де шақырды мені осы жерде. Асабалықты үйренсе іштеңе. Үйренгенде мен айттым, үйренер айда екен, может, кім біледі, бір ыңғай келіп атса десем, мен саған үйренудің қажеті жоқ, бір-екі күн жүрсең болды ғой дейді. Сол сияқты енді рахмет бұл кісіге де. Қолқа салып жаңа үйретейін, әлі күнге мен өзім қамқорлығым білдіріп жүр. Бірге енді осы орайда бір бағдарламамызға да бір ажар бергізіп, өзіңіздің бір қоңыр әсем дауысыңызды естіп, көрерменде бірге тамашалап, жалпы Ерлан ағамыздың екеуіңіздің орындауында бір тамаша әндері де бір тыңдасақ осы орайда. Енді әнді айтамыз, бірақ бір әуелі енді Алла Тағалаға сыйынған халықпыз ғой енді. Бірінші әуелі Алла дейміз, сосын ананы құрметтеген, қыз балаларды құрметтеген, әдемі әпкелерімізді, сұлу жеңгелерімізді, жаңағы жұбайларымызды қастерлеп көтеріп жүрген халықпыз. Сондықтан да бірінші әнімізді ереке асыл аналардан бастайық, қабыл алыңыздар. Бәрекелді, ендеше көрермен қауымына сізбен біз болып тамашаласақ, одан кейін біз де сұхбатымызды әрмен қарай дөңгелете жалғастырсақ. Я осындай тамаша әсем әннен кейін бізде бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Жалпы енді өзіңізге келесі отбасыңызбен, ата-анаңызбен бір бөлісе кетсеңіз, ол кісілер қандай қызмет еткен? Енді ән тақырыбында бір сұрақ қойсақ. Енді бірінші өзімнің ата-анам жаңа Айбол айтып отыр ғой, Ұлы Отан соғысына қатысқан, дүниеден өтіп кетті 85 жасында.
жастайынан біраз қызметтерді атқарған, судың бастығы болған, кейін ауылда қой баққан, ол кезде қойды бағуда бір ерлік деп ойлаймын. Қазіргі мына заманда қой ұстап қойсың ғой. Жазыбек Қуанышбаев атамыз дәлел деп ойлаймын соған. Сонда қалғоздың жұмысы ғой енді. Шешеміз қырғыздың қызы. 16 жасында келін болып түскенде 13 құрсақ көтерген екен. Соның екеуі шетінеп кеткен енді кішкентай кезінде. 11 жарық болып дүниеге келіп, бәрінен ұрпақ, немере, шөбере. Мұнда-мұнда осы екі ағамыз дүниеден өтті. Қазір Аллаға шүкір 9. Сіз қаншаншысыз? Мен 11-шімін. 11-шісіз. Ең кенжесіз. Ең кенжемін. Үлкеніміз енді үлкен 53 жыл болатын. Қазір Құдайға шүкір 7 әпкем бар, бір ағам бар. Бәрі жаңағы қызы қияға, ұлдары ұяға деген сияқты. Жан жақта әйтеуір әркім өзінің саласымен жұмысында жанұялық жағдайлармен үйлерінде. Ал өзіме келсек енді жаңағы Алланың берген 3 қызы бар. Үлкеніміз енді баланың санын айтпа дейді, бірақ енді сіз сұрап отырғаннан кейін сондай жағдайымыз. Ал енді екінші әнге келсек, енді бірінші аналар жайлы болған соң өзіңіздің отбасыңыз жайлы сұрады. Енді екінші Нури Камал әні орындалды. Енді өзіңіздің бір айтады ғой мұқағали атамыз, жалпы жігіт бар жерде қызға қырғын бар, қызған бар деп. Сондықтан енді Мағадина әпкеміз көрер көрмес, бірақ енді осы орайда сізден сұрағым келіп тұр. Жалпы арулардың, қыздардың көңілін табу үшін жалпы өнеріңіз қаншалықты әсер етті өзіңізге? Өнерлі адамдар кез келген жерде енді күн секілді жарқырап, әрбір кештің бір келбеті болып жүреді ғой. Енді ол жағын білмеймін мен, бірақ әнді әйтеуір жас кезде ғой енді қазір. Тек сол жас кезде айтып отырмыз ғой. Иә, бойдақ кезде, жас кезде вечер деп қоямыз ғой. Вечердің гүлі болатынбыз. Ал кім гүлі болады, соған қыздар жақын болады ғой. Ел мақтаған жігітті қыз жақсы. Қыз жақсы. Айдаған дұрыс айтатынбыз, иә. Ол заманда солай еді. Ол кезде жаңағыдай мысалы кафе деген жоқ ол кезде. Мысалы тапшы ғой. Енді қанша аруға ән айттыңыз енді? Енді ол жағын білмейсің деген. Енді Ерлан аға өзіңіз осы орайда жауап берсеңіз енді. Біз енді Айдар ағамыз жасыр болса өзіңіз. Бірге жұмыс істеген жылдары екеуміз де бойдақпыз оның шыны керек. Ерекең онда біраз бірдеңені бүлдірейін деп отырсың. Шыны керек. Қандай қыздарға ол енді? Талғамын да білейік. Өнерде болғаннан кейін ол шыны керек, ол өнер адамдарына гитара тартамыз, домбыра тартамыз дегендей. Шыны керек, ол өнер адамдарына енді қыздардың жаңағы несі қолпаштаулары көп болады ғой. Шынында Айдарға деген қолпаштаулар көп болды, оның несін жасырамыз. Бірақ Айдар айналып келіп сол қаншама қыздың ішінен менің қарындасым Мадинаны таңдады ғой. Қаншама қыздардың ішінен сол менің қарындасым Мадинаны. Бір елдің қызы, ойықты. Енді кеңес аға, шығармашылық адам күнде бір ән жазу үшін, бір ән айту үшін күнде ғашық болу керек деп. Оған қалай қарайсыз өзіңіз? Ол енді өнер адамдар күнде ғашық болады деп. Ол енді ақындар солай. Жоқ, ол тек қана қызға ғашық болу емес, болмаса әйел затына емес қой. Ол жерде мүмкін бір табиғатқа ғашық боласың. Енді болмаса бір Айдар ағамыздың ол өзінің несіне қарай енді қайсына ғашық болар? Жоқ, ол мысалы мен білмеймін, мен ақын емеспін, мен жазушы емеспін. Сондықтан да ондай жаңағы біреудің ішіне кіре алмайсың ғой, кімге ғашық болып отыр, жеріне ма, еліне ма, қызына ма. Бірақ мүмкін шығар оның. Өзіңіз жалпы неге қызығасыз жалпы? Мен мысалы әдебиет, ән мысалы адамның ғашық болатын бұл табиғатта тіршіліктері де өте жетерлік қой жалпы. Өзіңіздің жалпы хоббиіңіз деп айтсақ болатын шығар. Әнді алла тағаланың енді жаратқаны көп қой негізі. Бірақ енді балаға деген махаббат бар, жұбайыңа деген махаббат, досыңа, ініңе деген, бауырларыңа деген, әке шешеге деген махаббаттың түрі көп. Бірақ енді ғашық болатындай қазір білмеймін, кезінде ғашық болдым. Мен мысалы өзімнің келіншегіме қатты ғашық болдым деп айталамын. Әлі ғашықсыз? Иә. Қазір ше? Қазір де ғашық. Ол кезде ерекең біздің үйде жатады, екеуміз бір үйде жатамыз. Сол кезде жаңағы студенттік сурет кезінде жаңағы Күлпросетте оқыған, Таргуда оқыған студент. Екеумізде Таргуда Күлпросетті бітіріп кеттік қой. Мен жаңағы дипломмен ауылға деп қазақ ауылына жұмысқа кетіп қалдым. Кейіннен жаңағы 99-2000 жылдары осы неге ауысып келдім? Районға. Районға келгеннен кейін ерекелендермен танысып, Сәкен деген досымыз болды. Жаңағы
зам ғой енді. Бек болат деген жігіт бар. Достар көп ол жерде. Сосын сол жерде жүріп қалтамда жүреді жаңа майдан сүреді. Жүрегіңіздің ұсында. Иә, мына жерде тұрады. Оларға көрсетем, бұларға енді қызық ма қызым, бірақ мен өзім жаңа қалай деп мақтанған сияқты. Е, майдан ғой деп ол кезде жаңа майданның бәрі таниды. Таныған кез ол. Таниды ғой. Бұл не ақ жүр қалтаңда дегендей қып бірге оққанбыз деп қоямын. Бірақ жүрек сезім бөлікті. Ол кезде жаңағы сотовый телефон деген жоқ. Хат дейсіз ғой. Иә, ол замандарда районда жаңадан шығайын деп жатқан кез ба, сол 99-дарда жоқ ғой сол. Жаңағы районға келіп кәдімгі Поштадан звондайсың ғой. Қаратауда майдан Қаратауда жұмыс істейді. 99-да ол мектепті, ой, бұл Таргуды бітіріп, Қаратауға жұмыс саласымен кетеді. Сол кезде кәдімгі. Сол кезде жаңағы барып. Дамаш телефонмен сөйлесесіз тұр кәдімгі. Дамаш емес жаңағы. Қазақ телефон. Қазақ телефон ғой. Қазақ телефонға барасың. Ақшаңды төлейсің. Қаратаудың кодын теріп, сөйтіп өздері алып береді анақтан, сөйтіп сөйлесесің. Оксыны қалай шақырасыздар сонда? Енді оксыны Қазақ телефонға келуге тура келді. Жоқ, үйінде, оның үйінде бар. Ол қалада тұрады. Біз районда ауылда. Біз ауылда тұрамыз. Ауылдан бар районға келеді. Екі ақ жерде телефон болады, біреуі мектепте, жаңағы директордың кабинетінде, біреуі жаңағы бізде мектепте жоқ телефон. Жаңағы қалғоз бастықты бар шығар енді, оның үйіне бармайсың ғой. Районға келесің, районнан жаңағы барып звондап. Сонда не әңгіме, қалайсың, жұмыс қалай болды, осы күні барам деп қоясың болды. Сондай сынды бір кездер өтті енді. Шын мынау ақын жазушылар айтатын қашықтықтан қашықтықтан деген сөздер бастарымыздан өткен екен да. Ана кісі Қаратаудың қойнауында, бұл кісі Алатаудың баурайында қазақта. Иә, Алатау мен Қаратаудың арасын көпір қылған дейсіз ғой енді. Енді тағы бір осы орайда сауал, жалпы өзіңіз бір авторлық ән жазу бір ой жоспарыңызда жоқ па? Өнеріңізге дейді. А, ондай ойымда, енді ойда, арманда бар ғой, бірақ қанша тырыссам да болмады. Маған ондай өнер қонбапты. Ән жазу деген, болмаса бір сөз жазу деген ондай, білмеймін, мүмкін осы Құлайдың берген өмірі қаншалықты, жүзге жасаймыз ба, 80 жасаймыз, білмеймін ғой. Алдыңа ешкім шықпайды. Мүмкін 80 жасымда бір қырым ашылып жаңағы ақын болып кететін шығармын, кім біледі оны. Бір алла біледі. Қазір ондай өнерім жоқ. Жоқ, енді жеке репертуарында мысалы енді эстрадалық әндерге бір жақын. Эстрадалық әндер бар, бірақ бір өзімнің бір жаздырған әнім пока жоқ. Ерлан аға, енді өзіңіз осылай жауап берсеңіз енді. Дуэт болды, эстрадаға шығып. Біз енді Айдар екеуміз қазір енді құдалық той саласында сол жағы баян мен домбырамен сол құдалық. Сіздер орындаушысыздар ғой енді. Орындаушысыздар. Дәстүрлі кәдімгі қазақтың әндерін. Иә. Негізі біздің Тараз қаламызда Тараз өңірі негізі өнерге бай облыстың бірі ғой енді. Осы Тараз қаласына киелі жер, жаңағы таяқ ұстап кеп тайынып жатқан жер деп жатады ғой негізі киелі. Сондықтан да мысалы мен біраз жерде жұмыс істедім. Осы Құлан ауданынан кеткеннен кейін 2000 жылы 2001-де осы жерге келдік Таразға. Таразға келіп мектептерде істедім. Сосын мынау өзінің кәсіптік нөмір бірінші кәсіптік лицей бар. Сол жерге музыка жетекшісі болып орналастым. Сол жерден мысалы 2-3 шәкірт болды. Қазір енді жоғары деңгейде жүр қазір ол жігіттер. Қайсар Көкішев деген әнші бар, танитын шығарсыздар. Сол жігіт ол кезде кішкентай балалар ғой енді. Мен ол кезде жаңағы мұғаліммін, айвиден әліп қойғанмын хабарландыру, әншілер керек осындай осындай деп. Жүгіріп келді он шақты бала, соның ішінен енді дауысын тыңдап Қайсарды алдым. Содан кейін Наргилова, Гүлнар деген бір қыз келді. Сөйтіп он шақты әнші, соның ішінен енді шыққаны атырылып енді мықты болып шыққан жаңағы Гүлнар да пысық болды ол, бірақ кейін Астанаға көшіп кетті ма, күйеуге шығып кетті ол. Одан хабарым жоқ. Қайсар қасына бір күні келіп Айдар аға бір әнші бала досым бар еді, болады ма деп. Жарайды, алып кел деп. Сосын бір Серік деген бір баланы алып келді. Екеуі жақсы үйлесімді да дауысы.
Ол кезде тойға шығамын жаңа, менде аппаратурам бар. Сосын әтие минустар мен жаңа тірдей дауыспен айтқызам да тойларда. Олар жаңа фонограммаға қызығат. Мен фонограмма айттым да, мына елге, халыққа үйренулерің керек кішкене. Сүйтіп жүріп, бір күні Серік деген бала кеме кетті. Кейін оның орнына Райм Вайс болды ғой. Сол екеуі, екеуін дуэт қылдық. Керемет дуэт болды екеуі. Сөйтіп, жұлдыздар жанып, Мейрамбектің көзіне түсіп, сонымен Мейрамбек алып кетті екеуін Алматыға. Сөйтіп, Райм Вайс сол жерде қалды. Қайсар қайтып келіп, қазір осы бала сағында жеке концерті болды. Қазір белді әнші. Танымал. Танымал әнші. Сондай-сондай жағымен кішкене мақтануға болады. Сосын барып... Себепкер болды. Сосын 2008 жылға 8-ге дейін жұмыс істеп, сосын әскери саласына оркестр құрылды. 85-95 әскери бөлім ашылды. Бұрын ашылып болған, сол жерде оркестр бөлімі ашылды. Оркестр бөлімінен сол военныйға ауыстым түбегейлі. Бірақ ол жерде бұрын мен өмірде ойнамаған инструменттер жаңа аспаптар. Баритон дейді, бас дейді, флейта, жаңағы көп қой енді инструмент. Сол жердің баритон деген бір аспабы бар. Сол жерге отырып, жаңағы оңтүстік өңірлік әскери оркестрінің несі дирижер Берік Сматаевич деген кісі бар, қазір пенсияда. Сол кісі үйретті, Ғалия Ақмолдаева деген әпкеміз бар, ол кісі үйретті. Сосын жаңағы майор Насыров деген қазір оркестрдің жетекшісі. Сол жерден бір 12-13 жылдай қызмет жасап, осы 20-шы жылы 45-ке жасымызда зейнетке шығып, қазір жаңағы Жалпақ деген қызмет жасап отырмыз. Бәрекелді, енді бүгін ол жерде де айтайын дегенім, сол жерде де өнерлі жігіттер көп. Әскери қызметкерлер қазіргі таңда да енді мындай фонограммасыз тірдей дауысты айтатындар ол жерде де көп. Жігіттер де бар, қыздар да бар. Кез келген жерге өте алады, кез келген әнді де орындап береді ол жігіттер. Сол мысалға көп адам түсінбейді, әскери жерде оркестрдің не қажеті бар деген сияқты. Олар әскерилер әскери болмай ма деген сияқты. Соны жалпы ажыратып айтып берсеңіз, мен де мысалы соны сұрағым келіп жатыр. Ол жерде мысалы баяғыда сіздер мына фильмді көрсеңіздер, ата заманнан келе жатқан баяғы көп қой, ескі. Сол кезде мысалы соғысқа шығатын кезде барабан дейді ғой қазір, бізде қазақта дауылпаз. Дауылпаз. Не үшін солар болған деп ойлайсың? Өйткені ол жаңағы жаудың келе жатқанын, жаудың күш бере ма сонда әскер? Адамға рух береді да ол. Көңіл күйін көтереді екенсің. Иә, мысалы дайындық, соғысқа дайындық. Айқайлап қойбай соғыс болады деп айқайламайды ешкім. Ал дауылпаздың дыбысын енді содан ақырындап туындағанда бұл деп ойлаймын мен өзім. Енді Ұлы Отан соғысынан енді Роза Балғанова апаларымыз енді мысалы ол кісілер де керемет өнер көрсетіп, мысалы қолдарына автомат алмаса да жаңағы ауылын, жерін, туған елін, ата-анасын жігерлендіріп отырған бауырларын сағынған жаңағы жауынгерлерге рухтарын көтеріп адам демалады ғой. Сол үшін жаңағы Роза Бағланова, сол кісі апаларымыз мысалы кезінде атылып жатқан оқтың арасынан өтіп барып Ермек Серкебаев ағамыз мысалы. Ермек Серкебаев ағамызды бәрі өзі көрсетті. Енді бүгін тамаша сұхбат болды. Жалпы Айдар ағамыздың қыр-сырымен, жалпы өнеріңізбен барлығымыз таныспыз деп ойлаймын, және таныса білдік. Енді осында қонақ болып келгеніңізге сізге алғысымыз шексіз. Алтын уақытыңызды бөліп келген сіздерге де қорытындылап өтсек бірауыз, екеніміз. Енді мынау енді бүгінгі хабарды осы кісіге арнап отырмыз ғой. Бірақ енді менің ойымша, жалпы енді жаңа айтып отыр ғой бұл кісі, жаңағы мен өзім авторлық ән шығарған жоқпын дейді да. Мен ойлаймын, ол адам жақсы ән айту үшін оның міндетті түрде бір ән шығару, болмаса оның сөзін жазу деген міндетті емес. Біреу мүмкін барлық жағынан хабарың болса, мүмкін өзің ән шығарасың, оның музыкасын да жазасың, орындайсың да, ол тіпті жақсы. Бірақ енді мен Айдекеңді білем, бұл кісі мықты орындаушы. Мықты орындаушы. Әсіресе осы біздің қазір соңғы жылдар жоғалып баратқан дәстүрлі мынау
музыкалық инструменттеріміз бар, соларды орындап, мақты орындап, жақсы әндерді сол кезден бастап, мен қанша өнерге келген жылдарынан бастап орындап, талмай әлі кім үйтіп істейді, қиын замандар болды талай. Талай адам өнерді тастап кетіп, саудаға кетіп қалды, басқа жүнегі жұмыстарға кетіп қалды деген сияқты. Бірақ бұл кісінің несі, мен мойындайтын бір шындығы сол өнерімен келатыр әлі. Қандай жағдай болмасын, қиыншылық болсын, басқа нәрсе болсын. Ондай адамдар шын мәнісінде өзінің майталман маманы өз саласына шын берілген деп айтар едім. Сосын сөзсіз бұл кісі мықты орындаушы. Мүмкін ән жазбайтын шығар, мүмкін музыка жазбайтын шығар, бірақ бұл жерде ән жазу бөлек, музыка жазу бөлек, орындау бөлек. Бір адам мықты өлең шығару мүмкін, бірақ оның орындауында кемшілік болуы мүмкін деген сияқты. Менің түсінігімде мықты орындаушы. И және де мен Айдекеңе алдағы уақытта сәттілік тілеймін. Және осы өнер жолын таңдап бір бағалайтынымыз, осы өнер деген ұлы жолды ары қарай алып келе жатқанына. Ерлан аға, енді өзіңіз сөздің түйінін қоя берсеңіз. Сөздің түйіні енді Айдардың қазіргі кезде істеп жатқаны, жаңа сол әскери саладан өз жерден зейнетке шықтым деп жатыр. Енді қазір Жалпақ Төбе сол Шәмші Қалдаев атындағы. Шәмші Қалдаев атамыздың аты берілді осы жақында ғана. Енді сол жерде өнері талмай талай әлі беретіні көп азамат Айдардың. Сондықтан мен Мәдина екеуі алтындай ұрпақтар тәрбиелеп отыр ғой, сол Құдай қаласа бала шағасының қызын көрсін деп тілейміз Айдарға. Әрине жаңа айтып жатырмыз ғой, ата анасын көзін көрдік біз, ол кісілердің жатқан жері жайлы болсын. Енді Айдарға өнерде үлкен табыстар тілейміз. Аха, биіктен көріне берсін Айдар бауырымыз. Рахмет. Рахмет енді. Жалпы өтерінде, жалпы арасында түйінде өздеріңіз қойыңыздар, енді нағыз нүктесін өзіңіз қойсаңыз. Ал қадірменді бауырым, сіздерге де рахмет. Мынау киелі шаңырақ Жамбыл телеарнасы. Біз осы студент кездерімізде жатады деп қойшыды ғой бізді. Жамбыл теледидар. Иә, Жамбыл теледидар. Сол кезден бастап осы көгілдір экранымызда мысалы талмай жұмыс істеп келе жатыр ғой. Қаншама қызметкерлер болды, жаңағы айтып отырған ағамыз осы жерде де қызмет жасаған Қалыбек Атжан ағамыз, жаңа Қаржыбай ағамыз бар. Кім келіп, кім кетпеген жер үлкен шаңырақ, басымызды иеміз. Сондықтан да өрлей беріңдер, өсе беріңдер. Ал енді мынау өнердегі жігіттер Ерлан, Айболын, тағы да көп жігіттер бар. Барлықтарына өнерлі болсаң, жаңағы қырғыздың бір мақалы бар, өнерлі болсаң өрге шап деген. Егер өнерлі болсаң, ол еш уақытта қалмай деген, әйтеуір бір жерін болмаса бір жерден тесіп шығады. Сондықтан да бір шәкірті көбірек тәрбиелеу керек, өсу керек жастар. Енді жаңағы айтып отқан қазіргі қызмет жұмыс жасап жатқан жеріміз Жалпақ Төбе ауданы, көп жаңағы ұлттық мекен ғой енді. Ол жерде дүңгандар бар, ұйғырлар бар, орыстар да бар, немістер де бар, базынан қазақтар да бар. Бірақ жаңағы мәдениет үйіміз жаңадан осы былтыр әдемі қылып соғып берді. Жамбыл ауданына қарайды негізі. Сол жерде Торғын Орындаева деген, Орындаева жаңағы біздің тікелей бастығымыз бар. Енді жастар келіп жатыр. Сол жастарды өсуіне, өнуіне ықпал ететін сол біздер, сіздер. Қызметіміз өсе берсін, еңбегіміз жана берсін. Сіздердің де еңбектеріңізге тек қана сәттілік, жақсы, қызықты осындай түсірілімдер көп бола берсін. Аман болыңыздар, ораза қабыл болсын. Оразадан оразаға аман есен жетсін. Рахмет. Енді сіздердің енді ауылдарыңыздан сан түрлі алыптарымыз шықты дедіңіз ғой. Енді сол ауылды еске алып бір осы әніңізді тыңдасақ, ауыл жайды сосын бізде бағдарламамызды аяқтасақ. Ал енді құрметті телекөрермендер, сен бүгін таңында оянып, түскі шырайын маңдайына тигізіп, оған боянып, кешкенде сондай ақ кешке қарай 6-шы күннің кешкін көріп отқан біздің телекөрермендерімізге тек қана алғысымыз айтамыз. Осы орайда сондай ақ біз сіздермен қоштаспаймыз, тек қана 6-шы күннің кешінде жол қанша дегіміз келеді.
жетіппіз. Артынан жүріп арманын ауылдан шығып кетіппіз. Арайын түгіп аспаным, араласам дау жер-жерді. Атылған ауылдастарым, сағынып жүрмін сендерді. Арайын түгіп аспаным, араласам дау жер-жерді. Атылған ауылдастарым, сағынып жүрмін сендерді. Тонатын көлдің бетіне түнгі аспаныңды сағындым. Түнейтін соның шетіне құрдастарымды сағындым. Жусаны жұпар ауыл мен көшемнің шаңын сағындым. Ағайын туыс бауыр мен шешемнің шайын сағындым. Жусаны жұпар ауыл мен көшемнің шаңын сағындым. Ағайын туыс бауыр мен шешемнің шайын сағындым. Қандай қамысын көлдің сағындым. Шын берген ақын айтқандай дауысын төлдің сағындым. Ауылдан көшсең көшкермен қалада өрлеп өсмейді. Ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшмейді. Ауылдан көшсең көшкермен қалада өрлеу өсмейді. Ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшмейді. Ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшмейді.